Тұрсында ел президентінің халығынны құлаға сатын мемлекет тұжымдамасы тиімді жүзегі асып жатыр. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Түркістан облысы бойынша департаменті жанынан құрылған Түркістан адалдық алаңы жобалық кеңсесінің тағы бір жиынға мұрындық болды. Бұл жолғы ашық микрофон алаңына Түркістан облысы қоғамдық денсаулық сақтау басқармасының басшысының орынбасары Ермек Тәжімұрат арнайы шақыртылды. Еркін форматта өрбіген жиында өңірдегі коронавирусқа қарсы екпе-егу жұмыстары және халықтың сенім көзқарасы сөз болды. Сонымен қатар инфекциялық аурулардың бүгінгі ахуалы балаларға берілетін тегін дәрі-дәрмектерді алу тәртібі жеке тақырып қарқау болды. Ал жедел жәрдем көліктердің артуы дәрі-дәрмек қордың бүгінгі деңгейі өңір медицинасының дамығандығының дәлелі. Мемлекеттік жекешелік әріптестік тарапынан салынып жатқан облыстық 570 көпсалалы ауруханамыз бар, бана көрсеңіздер, шынос бана мөлтек ауданды көрген боларсыздар. Екіншісі, біздің осы облыста жедел жәрдем станциясы өте бейімделген неде ғимаратта салған, сол жедел жәрдем станциясының ғимаратын салып жатырмыз. Сондай ақ ашық алаңда спикер қоғам міндетіне айналған сыбайлас жемқорлықтың алдын алу бойынша басқарма көлемінде атқарылып жатқан жұмыстармен ой бөлісті. Пандемия кезінде де нелерден спонсорский помощь деп айтады ғой. Вот солардан келіп жатқан дәрі-дәрмек бар болсын, одан бөлек қорғаныш киімдері, сонымен қатар тағы құрал жабдықтар дегендер бар. Соларды осы антикормен бірге бірлесіп қабылдап, бірлесіп сондай бір жұмыстар атқарғанымыз, атқарылып жұмыс дегеніміз бар қылды. Екінші сұрағыңызға келетін болсақ, действительно, ол бойынша банағы бізде де бір жағдай орын алды, осы біздің немізде жақын арада, осы Жетісай ауданында да өзіміздің ауруханада жатқан пациент осындай сапасына, тамақтың сапасына қарай шағымданды, біз барып көріп, десетіне орын алды ондай. Айта кетсек, агенттіктің Түркістан облысы бойынша департаментінің бастау алған бұл игі жоба тұрақты негізді ұйымдастырылып, өз аудиториясына парасатты тұлғалармен жүргізілген сүбелі сұхбаттар легін ұсынып келеді. Түркістан қаласынан Кенжехан Дүйсенбі, Нұрғожа Мамил, Батырхан Әмірбек, жаңалықтар.